зайырлылық туралы. Біздің кейбір әріптестеріміз айтқандай, зайырлы қоғам, қайырлы қоғам деген екен де. Өйткені мынау егер әлемге, әсіресе мұсылман әлеміне көз тастайтын болсақ, осы төңкеріспен билік басына келген діни мемлекеттерді алайық, Ауғанстан болсын, Судан болсын, бір қайырлылық нәрсеге әкеліп жатқан жоқ, ол халықтың көңілінен шығып отқан жоқ. Сондықтан зайырлық біздің президентіміз де қайта-қайта басып айтып отыр. Біз Абу Ханифа мазхабын ұстанған, ислам сүннет бағытын ұстанған, ата-бабамыз ұстанған мұсылмандар болғанымызбен бізде зайырлылық дәстүрдің қатар жүргендігін, оны дін мен саясаттың, дін мен мемлекеттік басқарудың бір-бірімен қабысып кетпегенін деген баса көрсетіп айтып келе жатыр. Сондықтан бұл ұғымға да біз соңғы кездері өте көп оралып, көп айтып жүрміз, көп қозғап жүрміз. Зайырлық деген сөз біз орысшадағы мынау светскіс деген сөзді аударып жүрміз. Одан басқа тағы бір ұғым бар, оны секуляризм дейді. Секуляризм деген бұл дінді ығыстырып шығару. Мемлекеттен де ығыстырып, сосын қоғамнан да ығыстырып шығатын қатаң түрлері де болады. Мысалы, лаицизм дейді, бұл еуропалық дәстүрге тән нәрсе, еуропадан келген нәрселер. Сондықтан осы да кейбір кезде ұғынылып жатады. Бірақ біз светскіс дегенде, зайырлық дегенде дін мен мемлекеттің арасы ажыратылғанмен олар қоғамнан бәрібір ажыратылмайды. Сондықтан өзара бірін-бірін толықтырып, бір-біріне қоғамның ары қарай дамуына жағдай жасайды. Бір таразының басында адамның бостандығы мен аружыдан еркіндігі тұрса, екінші жағында таразының елдің тұтастығы, қоғамның қауіпсіздігі, мемлекеттің қауіпсіздігі мәселесі тұрады. Сондықтан осы балансты ұстауға мемлекет тырысады және осы жөнде саясатты жүргізеді және ол дұрыс бағытында осы уақытқа дейін жүргізіліп те келе жатыр деп ойлаймыз.